Biz Талғар жоғарғы медициналық колледжінің 102-ші E9 топ студенттері оқуға құштар жобасының тақырыбы 2020 жылы оқыған ең қызықты кітап. Менің оқыған кітабым Дулат Исабеков Кауқартас. Бұл шығармада екі ағайынданың екі түрлі тәрбие алған нәтижесін көрсетеді. Тәрбиенің қандай болмасын, отбасында қайырымды, мейірімді болу керегін білу керек. Бұл өмірде ең маңызды нәрсе. Сіздерге де осы Кауқартас романын оқуға кеңес беремін. Виктор Пелевин, аман ра, кітаптың шынайлығы соншалықты, автор оқиғаны шынайы өмірден алғандай көрінеді. Ал егер рас болсашы, Пелевин көтеретін тақырыптардың бәрі маңызды, әрі барынша толғандырады. Философиялық туындыны бірнеше сағат ішінде оқып шығуға болады. Мен оқыған кітабымыз Ақбілек романы. Ақбілек романы Спик Арнольдсонның қаламымен бар психологиялық роман. Тұңғыш рет Ақбілек романы 1927 жылы әйел теңдігі журналында жарияланады. Ақбілек романы бір ғана қазақ қызының күрделі тағдыры негізінде әлеуметтік төңкерістер тұсындағы қазақ ауылдарының өзгеру процесін суреттеген алғашқы қазақ романдарының бірі. Басты кейіпкер Ақбілек өзіне өшіккен адамдардың кесірінен әскерге тұтынған кеше түрлі қиын қиындықтарды көреді. Өзінің ауылында да қиыншылықтарды жолығады. Төңкеріс аяқталған соң қалаға кетіп оқу оқып өз бақытын табады. Дон Паус, көбелек жеуші. Сүр бойдағы жұрт күтпеген жерден лотерея билетіне көп ақша ұтып алады. Қызық, ол оны қалай жұмсайды? Көбелек жеуші сұлуға ғашық болып, артынша махаббат хикаясы басталады. Махаббат оның өмірін жақсы жаққа өзгерте ма, әлде басқа жол таңдайды ма? Джейн Остин, Абырой мен жалған сенім. Кітапта көне Англияның заңдарының есі аңқып тұр. Оның мұнша атақты болуының себебі неде? Кітапта адам баласына қажетті тақырыптар баяндалған. Махаббат пен тәкаппарлық сезімдері айқасқа түседі. Анасы қыздарын бай адамға тұрмысқа шығаруға асығады. Бірақ көзі ашық, көкірегі ояу Елизабеттің көздегені байлық емес, оны сүйіктілеріңізге сыйлауға болады. Менің осы жылы оқыған ең қызықты кітабым Бейімбет Майлин Шұғаның белгісі. Бұл жақта кедейден шыққан Әбдірахман атты мұғалім жігіт Есімбек байдың Шұға атты сұлу қызына ғашық болады. Жігітті қыз да сүйеді. Бұл әрине байларға ұнамайды. Олар жала жауып Әбдірахманды айдатып жібереді. Бұған күйзелген Шұға айықпас дертке ұшырайды. Қызының қиналғанын көрген Есімбек Әбдірахманды амалсыздан босатады. Әбдірахман сүйген қызына алып шығып барса, ару жарық дүниемен бір жолата қоштасқан екен. Әбдірахман өзіне жазған хатын оқып, көз жасы көлге толады. Менің оқыған кітабым Диана Сеттерфилд 13-ші ертегі. Кітапты оқып отырып, мистикалық тылсым оқиғаға кіресіз. Кітапта елестер және отбасылық құпия және тағдырдың құлығы жайлы айтылған. Нағыз айлалы сюжетті жақсы көретін адамдарға арналған. Дулат Исабеков, сүйекші повесі. Шығармада сүйекшінің, яғни үндемес атты адамның өмір баяны туралы айтылған. Сүйекші мола қазумен айналысады. Ол туылғаннан бері тұл жетім. Әкесі байдың баласын өлтіріп қойғандықтан үндеместі байдың баласының орнына құлдыққа береді. Анасы да соның артынан қайтыс болады. Ол өскенше байдың қолында құлдықта жүріп, өскеннен кейін өзі Жапан далаға барып, мола қазумен айналысады. Және шығарманың ең соңында ол өзінің алыс туысқандарын тауып, солармен бірге барып, өмірінің соңына дейін солармен тұрады. Менің оқыған кітабым Ұлпан романы. Ұлпан романы Ғабит Мүсіреповтің 1974 жылы тарихи ел шежіресі негізінде жазылған замандардың бірі. Бұл роман үш бөлімнен және 24 тармақтан тұрады. Бұл романда 90-ға жуық образ бар. Шығарманың оқиғасы 19-шы ғасырда болған Қазақ даласында болған тарихи шындықтарға негізделген. Және бұл романда бас кейіпкер Есеней қалың керей уақтың билігін өз қолына ұстаған ауыз дуалы билердің бірі. Шыңғыспен партиялық сайлауға таласса тең түсетін өткір сөзді қара нар іспеттес қайраткер. Және ол жасында жауынгер батырда болған. Мен сіздерге бұл кітапты оқуға кеңес беремін.